Ақштың Калифорния штатында бір апта бойы қаулап жатқан орман өрті адамдар тұратын жерге ойса бастады. Осыған орай от қауіпі төніп тұрған елді мекен тұрғындары қауіпсіз жерге көшіріліп жатыр. Соңғы мәліметтерге сай тілсіз жау рекордтық 114 800 гектар аумақты шарпыған. 1500 баспана қирап ондаған адам жоғалып кеткен. Өрт сөндіру қызметі жалын қыркүйекке дейін сөнбеуі мүмкін екенін ескертті. Әзірге от шарпыған аумақтың кең жартысына жуығы бақылауға алынған.